Мой вопрос адресован представителям двух министерств. Министерства просвещения и Министерства внутренних дел. Как сейчас было отмечено докладчиком, законопроект предусматривает меры, нормы по обеспечению безопасности детей. Будут ужесточены меры за все виды насилия в отношении детей. И это правильно. Я знаю, что тысячи родителей ждут введения этих норм. Общественность давно требует эти поправки. Но у меня возникает вопрос по двум нормам. Первое – это по введению административной ответственности за травлю, буллинг в отношении детей. И второй вопрос по введению административной ответственности за высадку из общественного транспорта несовершеннолетнего, следующего без сопровождения законного представителя. Поясните, пожалуйста, более подробно, как вообще будут реализованы эти нормы. К примеру, скажем, вот если из автобуса высадили ребенка, на кого будет возлагаться штраф? На водителя, на кондуктора или вообще на родителя, который отправил ребенка без денег? Министерство просвещения, пожалуйста. Еділ Сабырұлы. Рахмет сұрағыңызға. Қарағат Жалқасұлы, біздің ұсыныстарымызға қолдау білдіріп отырғаныңызға рахмет. Бірінші мәселе бойынша қазіргі күні буллинг, жәбірлеу фактілері қоғамда орын алуда және қоғам тарапынан үлкен сынға ұшырауда. Осы мақсатта балалардың, ата-аналардың балаларының іс әрекетіне деген жауапкершілігін күшейту мақсатында әкімшілік құқық бұзушылық кодекске ата-аналарға осындай құқық бұзушылық үшін жауаптылық белгілеу қарастырылып отыр. Жұмыс тобында бұл мәселе талқылануда. Екінші мәселеге қатысты шындығында да мынау үлкен қалаларда әсіресе қыс мезгілінде балаларды автобустан түсіріп кету жағдайлары бар. Енді ол кішкентай бала кейде қаржысы жетпей қалуы да мүмкін. Бірақ бұл үшін жауапкершілік, бұның артында үлкен салдарлар болуы мүмкін. Баланың тоңып қалуы, басқада қараңғы кезде басқада бір қауіптерге, қатерлерге ұшырауы мүмкін. Сондықтан осы мәселелердің алдын алу мақсатында осындай норма енгізіліп отыр. Біз министрлік бұл норманы қолдаймыз. Бұл жерде жауапкершілік тікелей сол жаңағы көлік жүргізуге жауапты кондуктор мен жүргізушіге, яғни сол баланы мінгізіп түсіруге жауапты азаматтарға қатысты болады. Министерство внутренних дел. Пожалуйста, Игорь Владимирович. Значит, то, что касается высадки, во-первых, в рабочей группе определили, что это будет распространяться на малолетних, то есть детей до 14 лет. Привлекать мы будем, да, как уже было сказано, водителей и кондукторов, но тем не менее, если там будет усмотрено, что как бы есть и правонарушения и со стороны родителей, условно там они постоянно это делают и злоупотребляют этим, мы можем наряду с этим и привлечь родителей, потому что есть на сегодняшний день такая статья. То есть будем смотреть по ситуации. Но я считаю, что эта статья, во-первых, будет иметь хороший профилактический эффект, чтобы таких случаев больше не было. То, что касается буллинга, мы будем с Министерством просвещения на уровне подзаконных актов разрабатывать механизм взаимодействия, то есть какие-то малозначительные и незначительные вещи будут решаться на уровне школы, педколлективов, а когда уже действительно там наступают последствия, когда действительно это образует состав административного правонарушения, тогда да, мы будем привлекать к ответственности родителей. Но это тоже запрос общества. На сегодняшний день очень многие правозащитные организации ставят эти вопросы. Многие родители жалуются в отношении детей, которые подвергают своих сверстников травле. Поэтому, я думаю, эта мера нужна, и тоже, наверное, все-таки она больше имеет профилактический характер, чтобы остановить эту тенденцию. Спасибо.